егер сізге біреу кездесіп таухид деген не ол десе маған таухидтың мағынасын түсіндіріп бер аса жоғары Аллах өзінің пенделеріне ең бірінші парыз еткен басты парыз болған таухид ол не деп сұраса меккенің мүшрик құрайыштықтары соның мағынасын біліп бірақ соны айтудан яғни лә иллаха иллаллах деп айтудан бас тартқан таухид ол не десе абу жәһіл меккелік құрайштық кәпірлердің мүшриктердің басшысы болған абу соның мағынасын біліп оны айтудан бас тартқан таухид перғауын оның мағынасын біліп содан бас тартқан таухид не ол маған айт десе мен де сен сияқты бір құдайшыл болайын таухидты ұстанатын болайын деп түсіндір десе не деп айтасың және сол мүшриктердің басшысы болған абу оның мағынасын білген перғауын білген бірақ бүгінгі күні өздерін мен мұсылманмын деп айтатын адамдар соның мағынасын білмеген адамның жағдайы нендей нашар ал енді бір кәпір келіп мен мұсылман болғым келеді лә иллаха иллаллах деп айтса тілмен сол жеткілікті ма әрине ол жеткіліксіз өйткені міндетті түрде тілмен айту және жүрекпен сену және амалдармен растау керек таухид бұл Аллахты оған ғана тән болған раббылығында құлшылыққа лайықты құдайлығында және оның есімдері мен сипаттарында жалғыз ету міне осы таухидтың шариғи мағынасы міне осыдан бір құдайшылық таухид үш құрамдас бөліктен тұратыны келіп шығады біріншісі раббылықтағы бір құдайшылық. бұл аллаһты оның істерінде жалғыз ету басқаша айтқанда бұл аллахты бүкіл болмыстың жаратушысы иесі әрі басқарушысы ретінде жалғыз деп мойындау екіншісі құдайлықтағы бір құдайшылық яғни бұл Аллақты құлшылыққа лайықты жалғыз құдай деп мойындау үшіншісі Аллақтың есімдері мен сипаттарындағы бір құдайшылық бұл аллахты ол өзін өзі құранда сипаттаған әрі оны пайғамбары саллаллаху алейхи уасалам сипаттаған есімдері мен сипаттарында жалғыз деп мойындау ал бұл өз кезегінде Аллах өзі туралы бекіткен нәрселерді жаратылыстарға ұқсатусыз белгілі кейіп берусіз бұрмалаусыз және теріске шығарусыз бекіту әрі ол өзіне қатысты Әр ол өзіне қатысты теріске шығарған нәрселерді теріске шығару арқылы жасалады осы жерде білім талап етушілерге ескерту білім талап етушілері осы анықтамаларды дәл оларды ғалымдар айтқандай ғалымдар құрастырғандай ғалымдар бергендей етіп еш нәрсе қоспай және еш нәрсе алмай одан тура солай анықтама беру керек олар соны дәл солай етіп жаттау керек сонымен қайтадан қайталайық Бұл құдайшылық аттау таухид тілдік мағынасы бұл уаххада етістігінен шыққан жалғыз ету мағынасын білдіретін есім ал шариғи мағынасы бұл аллахты оған ғана тән болған раббылығында қолшылыққа лайықты құдайлығында және оның есімдері мен сипаттарында жалғыз ету осы міне бір құдайшылық таухид құдайшылықтың үш құрамдас бөліктері қандай біріншісі раббылықтағы бір құдайшылық яғни бұл аллахты оның істерінде жалғыз ету басқаша айтқанда Аллақты бүкіл болмыстың жаратушысы иесі әрі басқарушысы ретінде жалғыз деп мойындау екіншісі таухид әл улухия құдайлықтағы бір құдайшылық бұл аллахты құлшылыққа лайықты жалғыз құдай деп мойындау тек соған ғана құлшылық ету яғни бұл қолдардың, пенделердің амалындағы аллахқа қатысты ғибадат амалындағы құдайшылық болып табылады әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өз халқы болған меккенің мүшриктерімен арабтың мүшриктерімен соғысқан таухид дәл осы улухия таухид еді өйткені мүшриктердің барлығы ар-рубубия таухитын яғни аллахтың раббылықтағы жалғыз құдай екендігін барлығы мойындайтын әрі үшіншісі аллаһтың есімдерімен сипаттарындағы бір құдайшылық. Ат-тауқиыт әл әтаухид сифат. бұл аллаһты ол өзін өзі құранда сипаттаған әрі оны пайғамбары саллаллаху алейхи уасалам сүннетінде сипаттаған есімдерімен сипаттарында жалғыз деп мойындау яғни бұл өз кезегінде Аллах өзі туралы бекіткен нәрселерді яғни есімдер мен сипаттарды жаратылыстарға ұқсатусыз белгілі киіп берусіз бұрмалаусыз және теріске шығарусыз бекіту және Аллах өзіне қатысты нені теріске шығарған болса яғни өзінің сипаттарына есімдеріне қатысты нені теріске шығарған болса сол нәрселерді теріске шығару арқылы іске асырылады және бұл тек құран мен сүннетте шариғи мәтіндерде келген есімдер мен сипаттармен расталады және бұл салада иштихатқа орын жоқ